мүгедектер күніне орай Сезін республикалық қайырымдылық жоба аясында «Жүрекпен көремін» атты шығармашылық көрме мен қараңғыда концерт өтті. Көрменің мақсаты ерекше жандармен тең қоғам құрып, олардың өмірін бір сәтке болса да сезіндіру. Шара барысында қонақтар көздеріне маска киіп, аудио дескрипция арқылы картиналарды тамашалады. Ал қараңғыдағы концертте көз жанарынан ерекше қабілетті жандар музыкалық туындылар орында. Біздің ерекше қажеттігі бар жандарды қоғаммен араластыру, яғни толыққанды азаматтармен бірігіп, ектірестіріп, өздерінің өнерін көрсету. Былтырғы іс-шарамызда бізде көз жанарынан айырылған жандардың паралимпиадалық спорттарға айналысқан жарыстарға қатысқан каратеден, паракаратеден чемпион, мынау сумен жүзуден чемпион, және де штанга көтеруден сондай чемпион, мықты-мықты бізде азаматтар бар. Соларда біз халыққа көрсету. Бұл шара мен үшін бір таңғаларлық болып тұр, себебі осы қоғамда жалпы әлемде адамдардың бір-бірін сезінуі, көңілмен түйсінуі азайып кеткен секілді. Ал бірақ бұл көрмеге келген адамдар бір сәт өзін қараңғыда сезініп, және өзінің қиялына ерік берді деп ойлаймын. Бұл ерекше әсер болды, себебі адамдар қолтаңба қойып жатты, қиялындағы дүниені салып жатты, сонымен қатар Ләйлә Махат азаматшаның бүгін біз картинасын көзімізді жұмып тұрып тамашаладық. Және елестеттік сөз арқылы. Сөз бен суреттің құдіреті, яғни айырмашылық қандай екенін